Монголияның батысында 3000-ға тарта киек оба салдарынан қырылып қалғаны белгілі. Бүгінде бұл елдің ветеринарлары індетті үй жануарларына жұқтырмаудың қамына кіріскен. Ал қазақстандық мамандардың айтуынша, бізге бұл елдегі обадан еш қауіп жоқ. Мүйізді кіші жануарлардың чумасынан өлді деген хабарды бізді алдық. Енді ол бойынша біздің ветеринарларды барлығы жұмыс істеп жатыр ғой. Енді Қазақстанда ондай індет тіркелмеген. Айта кетейік, өткен жылдың күзінде ауыл шаруашылығы саласының мамандары 20 киікке радио қарғыбау таққан болатын. Сол арқылы олар дала жануарларының көші-қонын анықтап отыр. Айта кетейік, бір қарғыбаудың құны 6000 евро шамасында. Құрылғылар 3 жыл қызмет етеді.